Асхана аспаптары тек тамақтану құралы ғана емес. Бұл ыдыстарды дастархан басына қою арқылы сіз даяшы немесе аспазға өзіңіздің талғамыңызды білдіре аласыз. Армысыздар, эфирде этикет бағдарламасы. Бүгін біз пышақ пен айырдың құпиялы коды жайында баяндаймыз. Егер сіз тамаққа тойып, демалғыңыз келсе, оны асхана аспаптары арқылы көрсетуіңізге болады. Әдетте пышақ пен айыр тәрелкенің жанында орналасады. Пышақ оң жағыңызда, ал айыр сол жағыңыздан қойылады. Кейде олар L әрпі пішінде жатуы мүмкін. Айырдың тістері мен пышақтың жүзі жоғары қаратылады. Бұл өте маңызды. Егер бұған дейін сіз айырды пайдаланып қана тамақ жесеңіз, болғаннан кейін оны тәрелкенің шетіне қойыңыз. На обучении официантов мы объясняем, что если между зубьев... Даяшыларды оқытқан кезде біз оларға айыр тістерінің арасында пышақ тұрса, бұл жаман белгі екендігін түсіндіреміз. Оны байқағаннан кейін даяшы қонаққа жақындап, қандай тағамның ұнамағанын сұрау керек. Сосын мейрамхана басшылығымен келісіп, қонаққа белгілі бір сый тарту мәселесін шешеді. Чтобы гость ушел доволен и впредь мог вернуться, чтобы ему нравилось. Кездесуге асығып бар жатсаңыз, немесе бір жерге жазылсаңыз, пышақ пен айырды бір-біріне креспен қойыңыз. Айырдың тістері тігінен жоғары, пышақтың жүзі солға қаратылса, қонақ тапсырыс берілгеннен кейін тым көп уақыт өтіп кеткенін және өзінің күтуден шаршағанын білдіреді. Егер даяшы оны байқаса, аспаздарға ескертіп, тапсырысты тезірек орындауы тиіс. Ағылшындардың этикетіне сәйкес айырды сол қолда ұстап, тістерін астыға қарату, ал пышақты оң қолда ұстау ережесі қабылданған. Ет пен гарнирді айырмен алғанда өзіңізге пышақпен көмектесіңіз. Ал Францияда ол әлде қайда жеңіл. Ет кесегін пышақпен кесіп алып, құралды орнына қоясыз. Кейін айырды оң қолыңызға алып, тамақтануыңызға болады. Егер тамақ алынбай жатса, өзіңізге нанмен көмектесіңіз. Орта ғасырларда қонақ шақырғанда әркім өзімен терге оралған пышақ алып келетін. Кейін онымен отта айналып жатқан еттің үлкен кесегін кесіп алған. Неғұрлым пышақ өткір болса, оның иесі соғұрлым ауқатты адам екендігін білуге болатын. 17-ші ғасырдың соңында Ришелье кардиналы қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін пышақтың жүзін қайрау туралы шешім қабылдады. Сол кезден бері пышақтың жүзін өзіне қаратқан адам тараптарға өзінің бейбіт мақсаттармен келіп отырғанын білдіретін болды. Нәресте туған кезде күміс қасық сыйлау дәстүрі жайдан пайда болған жоқ. Күміс тұлтанбайды, яғни шақалақтың денсаулығына қауіпсіз. Баланы бұл қасықпен бірінші жылы тамақтандырады, бірақ кейбір азық-түліктерді күміс қасықпен жеуге рұқсат етілмейді. Мәселен, жұмыртқаның сарауызы мен уылдырықты басқа материалдан жасалған аспаппен жеген жөн. Өйткені күміс қышқылданып, ұртта темір дәмін қалдыруы мүмкін. Хандар әулетінде алтыннан немесе пілдің сүйегінен жасалған аспаптар қолданылды. Тамақ ішіп болғанда да этикет ережелерін ұстанған дұрыс. Мейрамхананың қызметкерлері оны байқап отырады. Ағылшындардың дәстүріне сәйкес кешкі ас тур 6:30-да аяқталады. Сол кезде асхана аспаптары осы уақытты білдіретін пішінде жатуы тиіс. Ал Франциядағы ауқаттану әдебіне сүйенсек, ыдыс 5:25 пішінде орналастырылады. Олардың тістері мен жүзі тәрелкенің жоғарғы жағына қойылады. Тамақтанып болғанда келесі ережелерді ұстануға болады. Асхана аспаптарын тәрелкенің жанында тігінен бір-біріне қарама-қарсы қою. Айырдың тістері жоғары, ал пышақтың жүзі жоғарға бағытталуы керек. Аспаптар қарама-қарсы тігінен қойылатын кезде оларды тәрелкеге жақын орналастырған жөн. Егер сіз ауқаттанып бітсеңіз, бірақ тәрелкеде тамақ қалғанда да осы тәсілді қолдануыңызға болады. Бывает, что официант придет и просто забирает ее, а они еще... Кейде даяшылар қонақ тамағын ішіп болғанға дейін тәрелкесін алып кетеді. Бұған жол беруге болмайды. Кәсіби маман келушілерден алдымен сұрап алу тиіс. Егер қонақ рұқсатын берсе, онда ыдыстарды жинауға болады. Қызмет көрсету сапасы ұнамаса, асхана аспаптарын крес белгісімен қоюға болады. Құралдарды бір-біріне қарама-қарсы қойып, 180 градусқа бұру арыздар кітабын талап етуді білдіреді. Даяшы сол мезетте кітапшаны әкелуі тиіс. Ал керісінше, бәрі көңіліңізден шықса, пышақ пен айырды көлденең қойыңыз. Сонда даяшы бәрі жақсы болғанын түсіне алады. Ол жайлы аспаздарға айтқан дұрыс. Жақсы мейрамханалардың саны күн сайын артып келеді. Олардың басым бөлігі дәмді ас дайындап, сапалы қызмет көрсетеді. Ең бастысы даяшыларға дұрыс белгі беру керек. Сол себепті этикет ережелерін есте ұстайық, табысқа бірге қол жеткізейік.